Еуразиялық интеграция білім мен ғылымның дамуына жан-жақты жол ашпақ. Бұл туралы оңтүстік қазақстандық ғалымдар айтуда. Ясауи атындағы университет бүгінде еліміздің іргелі оқу орындарының біріне айналған. Мұнда қазір әлемнің 15 елінен 29 түркі жұрағаты өкілдерінен құралған 10 мыңнан астам студент білім алуда. Олардың ішінде Ресей Федерациясының Татарстан, Башқұртстан, Тыва, Хакасия, Саха елдерінен де жастар бар. Еуразиялық интеграция арқылы мәдени байланыстарды нығайып, білім мен ғылымдағы озық жетістіктер ортаға салынады, дейді ұстаздар қауымы. Кез келген елдермен тең сөйлесіп, тең бағытта келісімшартқа отырып, тең дәрежеде өз мемлекетімізді көрсете аламыз. Бұл интеграцияның басты мәселесі бұл халықтардың әлеуметін жақсарту, экономикасын көтеру. Енді соның арқасында мынау біздің білім, ғылым басқа бағыттарда осы интеграция арқасында өз деңгейін көтереді деген сенім бар. Біздің университетіміздің қазіргі таңда барша түркі халықтарының жастары бас қосып осында білім алуда. Бұл дегеніміз еуразиялық интеграция төңірегінде елбасымыздың 2023 жылға жолдаған бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ атты бағдарлама жолдауын іске асыру және сонымен қатар елбасымыздың түрік халықтарының бірлік идеясы аясында жасаған бағдарламасының жүзеге асыруда белсенді жұмыс атқарып келеді.